Аптап ыстық еліміздің оңтүстік шығысындағы жетісу жұртында әбігерге салды. Ауа температурасы 40-45 градус арасында ауытқиды. Көшеге таңмен ерте немесе кеш бата шықпаса, күн өту қаупі өте жоғары. Қала жұртшылығы жағажайларды жайлаған. Аквапарктар мен өзен жағалауларында қазір ине шаншар жер жоқ. Мамандардың айтуынша, өңірде алдағы аптада жауын-шашын болуы мүмкін. Соңғы күндері Талдықорғанда жедел жәрдемге хабарласушылар да күрт көбейген. Күннің ысуына байланысты жедел жәрдем қызметіне жүгінетіндер саны көбейіп отыр. Мысалға, бүгінгі тәулікке 291 шақырылым түсті. Оның басым бөлігі күнге қатты қыздырыну, іш ауру және қан қысымының күрт көтерілуімен байланысты. Шіліңгір шілденің нақ қызған түсі секілді. Қазір Талдықорған қаласында 2 күн болды, 40 градусты көрсетіп тұр. Ауа температурасы асып кетпесе тіпті. Қазір өзен көлдерге барлығымыз ағылып, көлеңке саялап суға түсіп жатырмыз. Тіпті шөліміз немен басарымызды білмейміз.